анашым, өсіргенім анашым, менің сізге тілегім, ауырмашы анашым. Даналардың несіне? Сен өте әдемі. Кеміз көтерілді ма? Иә. Тезірек сол бойынша сұрға отыра аламыз. Балдар қойып отырасында жарай ма? Кім қайдасың мана қанша бала алды? Мұғалім кім? Майқанова. Жауабын көрейік. Жиырма? Бердібек Соқпақбаев Ысқырыш. Менің атым Қожа фильмінің режиссері кім? Кино қай жылы түсірілді? Кино 1963 жылы түсірілді, бірақ 1964 жылы экранға шықты. Режиссер кім? Нұрлан Сегізбаев ауыл баласы ма, әлде қала баласы? Ауыл. Қазақ туындысы шебері халықаралық жүлде алды. Сол себепті фильмнің кейіпкері Қожаға ескерткіш қою тұруы ол заңдылық деп қабылдауымыз керек. Хикаятынан үзінді құпия кеңес бөлімі. Тәрі үшін ол ақындардың бас болып шешуі жазамыз. Бұның бәрі портреттің ақша түседі бізге. Ал бізде бала образ дегеніміз, көркем образ дегеніміз ол адамның характерінде тұрады. Түсінді ма? Характер дегенде балалар адамның мінезі, психологиялық және рухани. Үш минутты. Баласы екінші мен осы жасыма кино маған күшті ойнады. Кеңестерді сәйкестендіріп, жақсы тұжырым кестестерді кейіпкерге кімдерді алдыңыздар? Екінші адамгершілік қасиетін айта алады. Қожаның адамгершілік қасиеті. Қожа өз қасиетін сенеді. Қожа өз-өзіне ақ береді. Жүрегі ақ көңіл. Өз-өзін тәрбиелейді. Өз-өзін тәрбиелейтін маман, Мен осы зор тұжырымды өте жақсы айтты. Балалар отырамыз. Балалар, бір байланыс жасайықшы. Кім бүгінгі сабақ кімге қалай ұнады? Бүгінгі сабақ өте қызықты болды. Мен бүгін Қожа туралы өте көп мәлімет білдім. Өзіңе қанша бал қойдың? Мен бүгін өзіме 8 бал қойдым. Өйткені мен қателерім көп болды. Мен көп ошибканы екінші қателер болды. Қанша бал қойдың өзіңе? Сабақ өте пайдалы болды.